мына ютуб бағдар иә ютубқа шыққаннан кейін жаңағы кісілер тергесе ғой біз кінәлі болып жоқ ол көпке белгілі ақпарат қой ютубта жүрді ол кім дейді бұратардың да Заттыбек көп сондай қазіргі заман батырлары ма былай сұрақпен бітіре салайық бағдарламаның бәрін тарихқа көшпей салсын өкініп отырсың ғой ол қазір бізді шақырғанда туған жылы 1802 екі иә Бурабайдың табиғаты, Батумидің табиғатына қараса, бір күлет та сырт. Давай, өз айтсын. Рейхстагқа туып кеткен. Кім? Кім? Үй! Шөтті Шакен Аймановтан кейін. Шакен Аймановтан киносы. Зато мен шара жиын қылуам, білем. Тарихи квиз бағдарламасының қонақтары Алмас Мұрзақұлов және Дархан Жүсіпов. Алмас шоумен, саксофонист, үш баланың әкесі, шырайлы Шымкенттің тумасы. Дархан шоумен, блогер, КВН актері, ТНТ телеарнасындағы комеди батл әзіл-сқақ жобасының қатысушысы. Ендеше Алмас пен Дарханға Қазақстан тарихынан сұрақтар қоямыз. Кім жеңеді? Бірге көрейік. Алмас, Дархан, қош келдіңдер. Біздің бағдарламамыз тарихи квиз деп аталады. Яғни бүгін сендерді біраз тарихтан қинайын деп тұрмыз енді. Дархан, өзің тарихтан жақсымын деп айтып отырсың бағанан бері. Жалпы мектеп кезінде тарих пәнінен қаншалықты белсенді болдың? ОБТ дейміз, иә? ОБТ-дан қалай болдыңдар? Осы сұрақтан бастасақ басын. Иә, ассаламу алейкум баршаларыңызға. Енді мақтағаныңыз тойда білесіздер ғой, дейсіз. Мына бағдарламамыз бастамай жатып, сен мені мақтап қойған сияқтысың. Енді былай, иә, сөз болсын деп айтып отқан ғой. Негізінде мектепте тарихты 4-5-ке оқыдым. Негізі гуманитарлық пәндер негізі жақын болатын. Өйткені мен осы Астана қаласындағы мемлекеттік тілді тереңдетіп оқытатын Ғали Орманов атындағы 7-ші мектептің түлегімін. Сәлем айтып қойыңыз. Иә, сәлем барша түлектерге, барша мектепте бірге оқыған балаларға, параллель класста оқығандарға, барлығына. Тарих, география пәндері өте жақын маған негізінде. Әкем тарихқа, географияға жақын, сондықтан да жаңағы сөйлескенде, неткенде өзім жаңағы географиядан олимпиадникпін, олимпиадаға қатысқанмын. Керемет. В общем, резюмемді айтып саған сияқтымын ғой біраз. Қазір сенің сұрақтарыңа енді жауап бере алмаймын ғой, мынау бағдарламаның басында. Бізде көп бағдарлама. Қатты мықты анонс жасақ қойды маған деген сияқты болмасын дегенім ғой. Қазір енді ақталып алайын ең басында. Енді еске түскен нәрселерді енді сен мектеп бағдарламасы бойынша қоясың ба или қалай? Соны айтып алайын, иә. Көбінесе қонақтар келеді де, қиын сұрақтар, қиын. Біз ең жеңіл сұрақтар, біздің мақсат сол. Біз кішкене дәріптейміз тарихты да, құндылықтарымызды дәріптейміз де. Бірақ көбінесе әңгіме айтып отырамыз. Яғни туған жерге байланысты жаңағыдай мектеп кезінде тарихты қалай насихаттады, қалай оқыдыңдар деген сияқты тағысында. Дархан, енді өзің жақсы айтып кеттің. ОБТ-дан қанша алдың? ОБТ-дан тарихтан 24 балл алғам, 25-тен. 25-тен 24. Алмас, не істейміз? Шыға береміз. Сонымен ойлап отырмын, негізі бүгінгі бағдарламаны, ассаламу алейкум баршаңызға. Бүгінгі бағдарламаны мен как будто тарихты бір шашты сайтын адам сияқты келіп отырмын, бірақтан Дархан алып шығатын сияқты бүгін, иә. Жоқ. Саған сен отырмын, иә. Тарихи тұлғаға кіреді. Иә, сен түрің, тем более. Біз, иә, кішкене актерский солай. Лучше былай тұра берейін мен. Либо хандар батырлардың образына, либо алаштың. Бүгін енді Алмас харизмасымен алып кетейін деп тұрған сияқты. Тағы бір айтатын дүние құрметті. Мен бірақ сондай әдейі джемпер киіп келдім да, неге сен бағдарламаны оюмен. Негізі күн қазір 35 градус далада. Бірақ дегенмен кішкене мына жерде антураж, атмосфераларыңды кішкене бір байытайын деп мына картинкаларын. Керемет, керемет. Гүлден басқа дым жоқ екен студияларында қазір кішкене. Енді күн туралы айтып отырсам, бүгін 26 маусым, яғни Алмас туған күн, иә, құттықтап қояйық. Енді бағдарлама келесі апта шыға ма? Рахмет. Шілде, 26. Жеңілу керек болып отыр ғой онда туған күні осы. Е, соны айтып отырмын. Қазір ұтылып қалып үйіне қалай барады бұл енді? Жоқ, бізде сұрақтарда не бар ғой, нұсқалар бар ғой, деген сияқты, иә. Қазір мен шарттарын түсіндіріп өтем. Енді бағдарлама қай уақытта шығатынын білмеймін, бірақ сонда да құрметті көрермен көріп отқан Алмасты туған күнімен құттықтап қойсаңыздар болады, комментарий бөлімінде. Рахмет. Монтаждап бітірші деген. Иә, шариктер. Алмас, енді қысқа нұсқа мектеп кезі қалай өтті? Мектеп кезінде мен тарихтан қатты мықтымын демеймін, енді өнер адамын. Иә, соны айтамын, нені істеп жүрмін мына жерде бір тарихты шашып тастайтын адам сияқты. Бірақтан шүкір, енді көреміз қазір. Бақ шаба ма, бап шаба ма дейді ғой. Бұйырғаны болады. Бұйырғаны. Ойын шартын мен түсіндіріп өтейін, иә. Бізде ойын 3 блоктан тұрады. Бірінші блокта қыздырма сұрақтар, яғни қайда келдім, қандай сұрақтар, бұл бағдарлама не екенін түсініп алу үшін қойдым. Бұл жерде логикалық сұрақтар. Ешқандай да нұсқа болмайды. Логика. Логика. Жүре бере ма ондай? Тек логикаға саламыз, иә, бұл. Логика слабый. Сосын кім бірден жылдам жауап береді, соған бір ұпай қосып береміз.
Екінші блок бізде тарихқа байланысты. Ол жерде бірақ нұсқалар болады. Нұсқаны соңынан оқып біткенше тыңдап, соңынан жауап бересіңдер. То же самое. Кім бірінші жауап береді, соған бір ұпай. Сосын менің ең сүйікті айдарым, ең соңғы айдар, ол тарихты сурет сипатта деп аталады. Тарихи тұлғалардың суреттерін көрсетемін. Соны табасыңдар, кім екенін, яғни биографиясына бірдеңе айтамын, деректер білемін десеңдер, екі ұпай қосып беремін. Осындай қысқа нұсқа. Өзің, в общем, басын бастап беріп отсаң, бізге. Суретте мынандай кезек-кезектен көрсетем ғой сендерге. Жақсы, Алмас, скоро беремін саған туған күніне байланысты. Рахмет. Ал жақсы, бастайық, дайын болсаңдар жігіттер. Иә, бастайық, сізге сәт. Давай, сәттілік, Алмас. Давай, сәттілік. Ешқандай жастыққа жатпайсың. Андай свободный не деген екен отырғаным ғой. Ешқандай қобалжың қажет жоқ, өзім де көмектесіп тұрамын арасында, иә. Жақсы. Бастайық, Чина. Бір санап отсаң, иә. Жақсы. Бірінші сұрақ. Электр пойызы солтүстікке 100 миль сағатта жылдамдықпен қозғалса, солтүстікке қарай. Ал жел батысқа 50 миль соқса, пойыздан шыққан түтін қай жаққа қайтып кетеді? Шығысқа. Пойыздан. Яғни 100 миллиметр. Электр пойызға ода түтін шықпайды. Дұрыс! Электр пойызы мұқият болды. Рахмет, брат, туған күнге бір ұпай. Мен әдейі бір балды беріп отырмын. Өз атынан аттым осы балды. Электр пойызы. Дұрыс, Алмас. Кеттік, келесі сұрақ. Үш дос бар. Алекс, Фил, Данфи және Клэр Притчетт. Олар киноға барады. Алекс Филдің жанында отырады. Алекс Филдің жанында отырады. Бірақ Клэрдің қасында емес. Клэрдің қасында кім отыр? Тағы бір рет қайталайын, е, қарам. Алекс, е? Алекс, фамилиясы жоқ. Сосын Фил Денфи отыр. Міне, Фил Денфи сен. Клэр Притчетт сенсің, е? И анықта Алекс отыр. Алекс Филдің қасында отыр, бірақ Клэрдің қасында емес. Клэрдің қасында кім отыр? Бір адам қалып тұр сонда. Өзі үш дос. Иә. Мына жерде қайталаймын. Мына жерге андай не, мем қойып қойрық қой. Сен өкініп отырсың ғой, қазір бізді шақырғанын. Уже бірінші сұрағынан біз түсіп кетіп отырдық қой. Не болды? Клэр Дитч, қалай? Клэр Дитч. Фил Денфи, Клэр Притчетт және Алекс. Алекс Филдің жанында отыр. Алекс Филдің жанында отыр, иә. Клэрдің қасында емес бірақ. Не, обманчивый сұрақ болды. Клэрдің қасында кім отыр? Клэрдің қасында Фил отыр ма? Иә, Фил отыр. Иә, Клэрдің қасында емес. Дұрыс қой енді. Иә, Филдің қасында емес отыр. Дұрыс, есеп бірде бір, иә. Жақсы. Үшінші сұрақ. Сара Майктан екі есе үлкен. Сара Майктан. Қазақша есімдер бар ма? Сара Майктан. Жарайды, былай алайық. Майра. Кімнен Майк дегенде Майра Сарадан екі есе үлкен. Майра Сарадан екі есе үлкен. Майра Сарадан екі есе үлкен. Егер Майра 8 жаста болса, Сара нешеде? Екі есеге көбейтеміз ғой, значит. Екі есе қанша болады? Яғни 8 жаста екі есе? 16 дұрыс. Бірінші дақан жауап берді. Жақсы, керемет. Төртінші сұрақ. Үш тауық үш күнде үш жұмыртқа салады. 12 тауық 12 күнде неше жұмыртқа салады? 39? Жоқ. 3 тауық 3 күнде? 3 жұмыртқа салса. 3 тауық. 12 күнде неше жұмыртқа? 12? 12. Ол күнде ол. Ол кетпейді. Иә, иә. Енді қоразға байланысты деп па? Жақсы. Келесі. Ең соңғы сұрақ. 4 сұрақ өттік. Жина жазып отырсың ғой, иә? Аха. Иә, Алмасқа өттік. Алмасқа. Алмасқа. 2-2 болып тұр, аға. 2-2. Жақсы, енді нормально отырыңыз, былай чересчур жатып кеткен жоқ. Өте тартысты ойын болып отыр, иә, былайша, иә. Енді қалай разгромить етемін мен Алмасты қазір? Иә. Ұят болады ғой. Негізі айтпай-ақ қою керек еді, туған күні деп. Ойсыратуға болмайды ғой негізінде. Туған күні деп айтпай-ақ қою керек еді. Айтпай-ақ қою керек. Жақсы, бірінші кезеңнің ең соңғы сұрағы. 2 кг мақта ауыр ма, 2 кг темір ауыр ма? Бірде екеуде. Дұрыс. Бірде екеуде дұрыс. Алмасқа бір ұпай. Жақсы, керемет. Қалай ойын? Әдемі. Қызық сұрақтар, иә? Осындай сұрақпен бітіре салайық, бағдарламаның бәрін тарихқа көшпейсіз. Кішкене ми қатпарларын жұмыстетіп алыпсыз, иә, ашып, иә. Ұйқыдан оянып кішкене, иә. Міне, мінекей осындай сұрақтар енді кішкене қиындау болады, себебі тарихқа байланысты. Төл тарихымызға. Жалпы Алмас, өздерің қай рудансыңдар, қай жүздесіңдер, осыдан кішкене тоқталып өтсек.
Мен Шымкент қаласының тумасымын. Ұлы жүз Дулат, Дулаттың ішінде Сихым, Сихымның ішінде Ала күшікпін. Жеті атаң білесің ба? Жеті атаң білемін, иә. Бәрекелді. Айтпай қояды. Енді, иә. Шымкенттен неше түрлі батырлар шыққан, иә, неше түрлі төл тарихымызда есімдерін жазып кеткен тұлғалар шыққан, соларға бір-екеуіне тоқтала кетсең. Мұрат әбілді. Сен насихаттап, Кім дейді? Мұрат әбілді. Сақтыбек көп болсын. Қазіргі заманның батырлары ма? Иә. Қазіргі заманның трендтегі кісілер, иә. Мен осы мына Астанадан 150 км жерде қорғалжын жеген жерін тумасымын. Біз енді қорғалжынды білесіздер. Мынау тек қана Қазақстанда емес, біздің жаңа заповедниктің қазақшасы қалай еді? Қорық. Иә, мынау қорғалжын қорықты барлықтарыңыз білесіздер. Тек қана мынау Қазақстанның емес, бүкіл ЮНЕСКО-ға кірген қорықтардың бірі. ЮНЕСКО-ның қарамағында, өйткені бұл жерде жаңа теңіз көлі деген бар бізде. Теңіз көлі енді мына әлемде, Еуропада Сан-Франциско егер де жаңағындай транзитный аэропорт болса, біздің теңіз көлі ол жаңағы әртүрлі экзотикалық неше түрлі құстарға, батпақты суды жақсы көретін құстарға сондай транзит болып есептеледі. Өйткені біздің жаңағы қорғалжын жақ енді символы да жаңағы бүкілі қоқиқас. Білесіздер ғой? Қоқиқас енді, иә, қоқиқас енді жылы кезде ол сонау Австралияда, ойлап қараңыздаршы, Австралия материгінде нетеді, мекендейді да. Сосын уже бізге көктем басталар кезде, жазғы тұрым басталар кезде, мамыражай кезден басталған кезде бізге келеді екен да жаңа теңізде. Өйткені теңіздің жаңа құмының ішінде бір құрттар бар екен. Олар соны жейді. А жаңа қазір браконьерлер де көбейіп кетті да, жаңа құртты алып сататын мысалға. Мына браконьерлік іске болып жаңа жатады да. А ол құрттар азайса, әрине қоқиқаздар да азая бастайды да. Ол сол қорек үшін келеді бізге. Олар қараңдаршы, біз жаңа жақын жерлерден емес, оны басқа материктен келеді да, Австралия материгінен. Австралиядан біздің Қазақстан. Сондықтан да Қазақстаннан екі қорық, білмеймін, біріншісі қандай екен, екіншісі осы біздің қорғалжын қорығы ЮНЕСКО-ның жаңағы бақылауында, қарамағында. Дүние жүзінде қанша ел бар, қанша материк бар, қанша жер бар, қанша экзотикалық өңірлер бар, аймақтар бар, иә, неше түрлі. Бірақ та қорғалжынды таңдап тұрған қараңыздаршы, бұл енді құдірет қой, Алланың құдіреті. Шынымен де бір туристерді тартатын таптырмас орын, иә, сондай, иә. Жақсы бір мен ойлаймын, енді басқа жерде болатын болса, бұны туризм ретінде, маркетинг ретінде жақсылап, жарнамалап көтеріп жіберетін еді, бірақ бізге енді көңіл бөлінбей жатыр да. Оның туризм өте нашар дамыған ғой, шыны керек. Мына тұрған Бурабайды айтсаңыздаршы, қандай Швейцария деп айтады, тек қана ауыз толтырып. Қазақтың Швейцариясы дейді, бірақ іс жүзінде мынау Тахыр дала, Батумиді қалай қазір грузиндер айналдырып жіберді, иә. Қазақтардың барлығы, қазір қазақстандықтардың көбі жаңа Батумиге барып демалады. Ана біздің Бурабайдың табиғаты, Батумидің табиғатына қараса, бір күледі да сыртынан. Бірақ шынымен толығымен келсем, Астанаға қанша 2006 жылы келдім. Бурабайды сол кезде көрдік қой, жаққа студент болып жүріп. Алғаш рет барып, иә, алғаш рет көрдік. Сол қазір Абылай хан алаңы, содан басқа ештеңе жоқ. Сол кезде қалай болды? Абылай хан алаңы бар. Қанша маған жерден, иә. Дым өзгеріс жоқ десең, 2000. Дым өзгеріс жоқ, иә. 20 жыл болды. Виндом Гарден отелін ғана соққаны болмаса, тағы. Жақсы, кішкене талқы болды. Енді біздің ойынның, яғни бағдарламаның екінші кезеңіне өтсек, екінші кезең тек тарихқа байланысты сұрақтар. Және соңынан біліп тұрсақ, соңынан тыңдап, сосын жауап береміз, иә. Келістік, кеттік. Екінші кезең. Сен жауаптар нұсқасын бересің бе, әлде біз сұрақ жауап па, әлде? Нұсқа. Нұсқасы бар, иә? Бірдей. Кім жылдам, соған бірінші бір ұпай. Жақсы. Кеттік. Кенесары ханның өмір сүрген жылдары. 1850-1900. Бұл А нұсқасы. Б нұсқасы 1820-1840. С нұсқасы, енді Б нұсқасы 1807-1847. Д нұсқасы 1802-1847. Д нұсқасы. С. Д. 1802-1847. Ая, 47 деген. 47, иә, 47 жыл қайтыс болды, иә, дұрыс, иә, бірақ 802-сы бар ғой, 1802. Иә, 1802 ма, 1807 ма? 1802. Менде былай, енді кешірім сұраймын, менде екеуі де белгіленіп тұр екен. Бұл кімге салады, иә, интернет. Иә. Иә, еркін болсын. Бірақ 47 жылы қайтыс болған. С нұсқасын оқып жіберші тағы да. С нұсқасы қандай? С нұсқасы 1807-1847. Осы. Кім 1807 деп? Екіде, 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 по идее. 1802.
Иә. Жа бір нұсқаны таңдайық. 1802. Мен жа жол берейін Алмасқа 1807 болсын. Жоқ, иә. Әлі туған күн болып отырмаған деді сен. Жақсы. Туған жылы 1802 екен, иә. 2? Иә, иә. Дұрыс. Алмас 1 ұпай. Жақсы. Кеттік. Келесі сұрақ, адамның шығу тегі мен дамуын және адамның нәсілдерін пайда болуы мен сыртқы биологиялық қасиеттерін зерттейтін ғылым. Бұл жерде мен әдейі ойымнан құрастырып жаздым да, ал дұрыс нұсқасынан бөлек нұсқаларды. Оңай болу керек. А нұсқасы мезиология, Б нұсқасы антропология, С нұсқасы зоология, Д нұсқасы диалогия. Антропология. Антропология, иә. Бірде бір есеп. Керемет. Келесі, үшінші сұрақ, кеңес әскерлерінің Ауғанстанға кірген жылы. А нұсқасы 1990, Б нұсқасы 1970, С нұсқасы 1979, Д нұсқасы 1980. 79. 79. Жақсы. Үшінші сұрақ кеттік. Төртінші сұрақ. 1465-1466 жылдары Қазақ хандығының құрылуы туралы жазған тарихшы. Бұнда мен сендерге жеңіл болсын деп, қалған дұрыс емес нұсқаларын өтірік ойымнан жазсам. Кеттік. А нұсқасы Мұхаммед Хайдар Дулати, Б нұсқасы Ибн әл-Бағдади, С нұсқасы әл-Фараби, Д нұсқасы әлкей Марғұлан. Хайдар Дулати. Мұхаммед Хайдар Дулати. Былай істейік, екеуің бірдей айттыңдар, иә? Бір-бір ұпайдан қосып берейінші. Мәртебе ұстап тұр. Тағы бір ұпайға айтыңдар. Жаңағы туындысының аты қалай десе? Туындысының аты қандай? Білесің ба? Туындысын? Иә. Қандай туындыда қазақтар туралы көп жазған? Иә. Ең атақты туынды. Иә, ең атақты туынды. Жоқ, білмеймін. Білесің ба? Иә. Тарихи Рашиди. Тарихи Рашиди, дұрыс. Осы үшін бір ұпай береміз ба, Чин? Конечно. Бір ұпай қосып берейік, иә? Тарихи Рашиди. Өйткені жаңағы қазақ хандығының қалыптасуы, іргетасы, негізі қаланған жайлы осы Хайдар Дулати. Ең көп ақпарат осы кітаптан алынған. Қазіргі тарихшылардың да жазбалары сол тарихи кітапқа сүйеніп жазылды. 5-ші класстың бағдарламасы ол. Білмеймін. Мектеп бітіргенде білесің ба? Дархан 20 жыл болды мектеп бітіргеніме, иә. Мен 15 жыл болды биыл. 10 жыл болды. Нормально. Иә, иә. Жақсы, кеттік. 5-ші сұрақ. Жоңғарларды ойсырата жеңген Аңырақай шайқасы өткен жер. Енді бұл көбінесе Аңырақайды тарихшыларда екі ойы бар. Біреулер болды, біреулер аңыз деп жатады. Десе де тарихтың тарихымызда бар бұл Аңырақай шайқасы деген. Кеттік. Нұсқалар. А. Жетісу жері. Б. Меркі даласы. С. Қаратау жотасы. Д. Балқаш көлі маңы. Балқаш көлі маңы. Балқаш көлі. Негізі біліп тұрсыңдар ғой, иә? Наугат емес па? Жоқ, Балқаштың, Балқашпен жаңағы қазір Балқаш қазір бізде не ғой? Өзі жеке неге жатып тұр ғой? Аудан болып кетті. Ұлытауға жата ма? Қазір Балқаш қазір әлде Қарағандыда қалды ма? Қарағанды облысында. Жоқ, Қарағандыда келген жоқ. Кірген жоқ па? Әйтеуір Балқаш сосын Шуға дейін жеткен. Шуға дейін, иә. Жамбыл облысына дейін жеткен. Өте даңқты сондай бір қазақтың әскерлерінің өзі. Иә, Әбілқайыр хан 300-ді басқарып, жаңағы 40-45 күнде Жоңғарлар ол кезде бағында тұрған кез ғой. Соларды ойсырата жеңіп, сонда үлкен ауқымды шайқас болған. Сол шайқаста негізі жеңілген кезде қазіргі тұрмыс қазақтың сол кезде қалыптасу тұрмыс-тіршілігі енді белгісіз болатын еді, қалай болатын еді. Қазақ қазақ болып қалыптасу еткен жоңғарлар бүкіл қазақ жерін басып алғысы келген ғой, сондай өздері саясат болған. Жақсы. Кеттік. 6-шы сұрақ. Екінші дүниежүзілік соғыс жылдарында күріштің әр гектарына 260 пұттан өнім жинаған сыр алқабының атақты ғалымы. Мен де оңтүстіктен болғаннан кейін бұл кісіні білмейтін адам жоқ деп ойлаймын. Өте даңқты кісі. А нұсқасы Иманқұлов, Б нұсқасы Жақаев, С нұсқасы Берсиев, Д нұсқасы Өтепбергенов. Жақаев. Ыбырай Жақаев. Ыбырай Жақаев. Күріштің несі? Күріш атасы деп айтады. Жақсы. Бір ұпай тағы қосылсын Дархан. Келесі 7-ші сұрақ. Кішкене алмас. Жиналғаныңыз келді ма? Жиналғаныңыз келді. Давай, давай. Жақсы. Есеп қанша қазір? 5-3. 5-3? Нормально, қатты кетіп бара жатқан жоқсыз. 2 ұпай. Енді ең соңғы, екінші кезең ең соңғы сұрағы. Аха. 1986 жылы. Қазақстан Компартиясы желтоқсан пленумында қандай мәселе қаралды? Бірден білуге болады. А нұсқасы білім мен денсаулыққа қосымша қаржы бөлу. Б нұсқасы республика басшыларының ауысуы туралы, С нұсқасы заңдылық пен құқықтық тәртіптің бұзылуы жайында, Д нұсқасы мал шаруашылығының жағдайы. Б нұсқасы деп ойлаймын. Иә, Б нұсқасы, яғни ол кезде 86 жылы көтеріліс болған, иә.
көтеріліс болды, жаңағы басшыларын ауысты. Иә. Ең қазақ тарихындағы ең бір қалай жадымызда сақталған кезеңдердің бірі. Иә. Әрине. Қаралы кезеңдердің бірі. Тәуелсіздікке мұрындық болған, тәуелсіздікке жаңағы үлкен серпініс берген Мұхтар Шаханов жаңағы пленумда сөйлеген YouTube-та бар ғой сілтемеде. Иә, әлі күнге. Оны қазір тоже жастарға егер де сілтемесін қойып қойсаң, өте қалай айтқан ол кезде. Мұхтар Шахановпен осыдан 1 жыл, 2 жыл бұрын кездескенбіз, сұхбат алғанбыз Алматы қаласында. Сөйтсем андай енді кісі ауырды, пандемиядан кейін сондай болып қалды. Бірақ қандай еркелікті әлімен еркелеп жүрді. Сөйтсем бейтет НПЗ, а мен айтам ғой, 2 сағат сұхбат жазға айтам, аға шашап қалған жоқсы ба, бәрі дұрыс па, НПЗ, НПЗ дейді. Аға не ол НПЗ десем, НПЗ деген не первый раз замужем дейді, деп ауылда бірінші сұхбат беріп отыр. Енді ондай адамдар бәрі өте мысы бар сондай кісі екен. Екі ғасыр, екі дәуірдің бүкіл жаңағы мәдениетін бәрін көріп өскен адам ғой. Сосын ол кісінің ана көлігі бар, Паджеромен жүреді екен, алдында номер жоқ. Мен айтамын, аға номеріңіз жоқ деп. Ты че, издеваешься что ли? Мені көрсе адамдар бұлай жол тауып береді ғой дейді да полицейскийлер. Сосын багажнигін ашып қалса, багажнигінде 2 том кітап жатыр. Кез келген адам көріп танып қалады ғой, бір келеді да қолхатын жазып бере береді. Өзінің өлең жинақтары бар, кітаптары бар, бүйтіп жазып береді. Алдында ол кісі қайда, Шымкентте ғой қазір? Шымкент, Алматыда қазір. Алматыда ғой деймін иә. Асанәлі Әшімов тоже алдында кішкене айға шығу болып кеткен жоқ па? Номерін Асанәлі деп жазып алды. Иә, Асанәлі деп жазып алды. Асанәлі деп жазып алып, иә. Ол номерсіз жүре береді ғой сонда ол кісі. Сонда жаңағы мемлекеттік номер жоқ да? Мемлекет артында ғана бар. Кімде? Мұхтар Шаханов. Иә, Мұхтар Шаханов. Жоқ. Иә, ол кісі номер. Жаңа Асанәлі деп жазып алған. Номер жоқ. Аты. Больше американецтер солай жүреді ғой. Американецтер сөйтіп жүреді олар. Атарын жазып алады. Кәдімгі номер сияқты не бар ғой, материал дейміз ғой, темір, содан жасап алады. Асанәлі дейді. Асанәлі атамыз. Осыдан 2 жыл бұрын. Голливудтағыдай жүрейін деген ғой. Демек, ол кісіге жарасады не? Жарасады. Иә, жарасады. Иә, ол кісілерге жарасады ғой. Бірақ заң бәрімізге бірдей деп ескертіп қояйын. Бәрі балалар бізде. Мына YouTube бағдар, иә, YouTube-қа шыққаннан кейін жаңа кісілер тергесе ғой, біз кінәлі болып қалайық. Жоқ, көпке белгілі ақпарат қой, YouTube-та жүрді ол. Иә. Яғни, керемет, жақсы ойын болды деп ойлаймын. Енді біздің ең соңғы кезеңіміз суретті сипатта деп отыр. О. Иә. Ең менің сүйікті айдарым. Мен де КВН ойнағанда осы сүйікті немін, сайыс. Суреттерді көрсетеді ғой, соған жаңағы күлкінішті қылып комментарий беру керек та. Алмас дайындал. Давай, давай, көрейік. Бұл жерде бізге нақты сен көрсетесің, бізге жауап беру керек. Дұрыс па, кім екенін? Менде 5 сурет бар. Екі-екі суреттен көрсетем, кезек-кезектен. Кезек-кезекпен. Бұл жауап бере алмаса маған болады. Бәлкім енді маған өзім көремін енді. Егер прям жауап бере алмай ма деп отырсақ, енді береміз. Сосын бұны егер биография айтамын, қосымша ақпарат білемін, бұл кісі туралы қайдан шыққан, кім, қай жерде тарихтың атын қалған жазып кеткен десек, онда 2 ұпай қосып береміз. Так, кімнен бастаймыз? Алмастан бастайық. Алмас. Дархан бастай бер өзің. Да, бастай берсін. Ең соңғы суретін ортаға көрсетем. Давай. Егер андай не болса. Келістік. Так, кімнен бастайық? Бастай бер. Давай, сәттілік. Так, былай істейік. Бұл енді дайын соңа? Дайын. Мінекей. Мына кісі кім? Құрметті көрермен, бізде ортаға сурет шығады. Бұл кісінің кім екенін, қай жақты екенін тапсаңыздар, комментария келіп, комментария бөліміне жазып кетіңіздер. Бұл кісі туралы тың деректер білетін болсаңыздар. Дархан, ұшқыш. Иә, ұшқыш. Ұшқыш, Хивас. Хивас, дұрыс. Хивас Доспанова. Хивас Доспанова. Қазір Атырау қаласының халықаралық аэропорты есіммен аталады. Жақсы, бұл кісі енді екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан, қыздардың арасынан бір ең даңқтылардың біреуі десек болады. Қосымша ақпарат білетін болсаң, жаңағы аэропорттан бөлек, ұшқыш екенінен бөлек. Қосымша айтып бердім ғой, аэропорт сол кісінің атында деп. Хивас екен біліп тұрсың. Енді бұл кісі неше бір мәрте Кеңес одағының батыры. Кеңес одағының батыры алған әйелдердің бірден біреуі. Сосын бұл кісі туралы ұпай бар ма десе? Ұпай бар ма десе? Ұпай беремін ғой, бір ұпай кетті уже. Жылама. Жылба. Тың деген дауыс керек. Мен сұрап отырамын. Иә, жылама. Мен принципім жыламаған балаға емшек жоқ дейді. Соны сұрап отырамын. Кеттік. Бір ұпай кетті. Бір ақпаратқа келейін. Бұл кісі бұл ұшқыш болған дедің, дұрыс айтасың. Сосын бұл кісілерді немістердің фашистер түнгі мыстандар деп айтқан екен. Себебі бұл кісілер қыздар, әйелдерден құралған рота тек түнде ғана ұшады, атака жасайды екен түнде ғана. Соны түнгі мыстандар деп айтқан екен. Тыншылар ғой, түнде шығатын. Жаңағы жаулардың нелері бар ғой, жанармай сақтайтын нелері, солардың барлығын бұлар құртқан ғой. Ең басты техникаға неге
ең бірінші әрине маңызды объекттерді, жаңа мемлекеттік маңызы зор, жаңа стратегический дейді ғой, сондай стратегиялық объекттерді бұлар жаңа ликвидировать еткен ғой. Что-то қатты жылап тағы да бір ұпай қосшы дегенде тұрасың. Екі ұпай береміз. Уже екі ұпай береміз. Көп ақпарат айтты. Бірнеше ақпарат. Мықты-мықты, жақсы. Жақсы. Келесі сұрақ алмас өзіңе. Давай. Дайын болсаң. Бірінші құрмет көрермен көрсетіп қояйық. Мінекей келесі суретіміз алмас өзіңе. Экранда да бүйтіп шығарды. Иә, шығатын алдымызға монтаж. Үй, қазақ фильмінің негізін қалаушы. Негізін қалаушы. Иә. Иә. Шакен Айманов атындағы киностудиясы бәлсі. Біліп тұр ғой, просто түспей тұр, иә. Ұйқы қанбаған Шакен Айманов атындағы киностудиясы. Дұрыс. Біздің даңқты кино режиссер, қазақ киносының негізін қалаушылары. Қазақ режиссурасының негізін қалаушы Шакен Айманов. Алдар көсе, тағы да менің атым Қожа деген мықты мәңгі аты өшпес туындылар. Әр бағдарламада осы кісіні мен қоюға тырсам, енді бұл кісіні емес, көп суреттерді қайталауға тырсам да, себебі келген қонақтар көрсін, мынаны біліп жүрсін деген сияқты. Әрине, әрине. Бағдарламаның сілтемесін жіберін негізінде. Жақсы. Шында тұрып та. Иә. Шәкен білеміз, иә. Шәкен Айманов өкінішке қарай, былай істейікші, қай жерде қайтыс болғанын білсең, айтсаң, екі ұпай қосып бер. Қай жерде қайтыс болған? Иә, нұсқалай айтайын. Үш нұсқа айтайын, иә. Таллин, Алматы, Мәскеу. Осының біреуін таңдасаң, Мәскеуде? Дұрыс, Мәскеуде қайтыс болды. Өкінішке қарай бұл кісі автокатастрофа, машина қағып кеткен бұл кісі. Мәскеуде. Жол апатынан. Бедей, екі ұпай қосып берейін, біліп тұр ғой енді. Иә, иә. Мысалы берсің. Жақсы. Ал құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Сен қонақтарыңды ренжітпей дегенсің. Тем более туғаным болғанды. Бүйтпейді, алалап бүйтіп, айтып жібер деп. Жақсы. Құрметті көрермен, бізде үшінші сурет. Тархан, өзіңе. Сен маған қиындарын беріп жатсың ғой. Жоқ, қалай. Біріншісі Хиуаз Дұспанов енді жеңіл болды. Хиуаз жеңіл емес ол да. Екінің бірі біле бермейтін сияқты. Тем более ана суретті енді атын білсе де, жаңа суретпен табу қиын сияқты. Жоқ, ауыстырсаң ауыстырайын мына. Маған көрсет қан. Өш қолма. Мына кісі кім? Так, мына кісі. Бірінші әріпін айтасың ба? Айтам, міндетті түрде айтам. Иә, подсказка. Примерно суретке қарап сипаттасаң, бұл кісі немен айналысқан деп ойлайсың? Бұл опералық әнші ма? Опера. Сол өнерге жақын, бірақ опера әншісі. Биші емес па? Биші, иә. Биші? Иә, қазақтың көп би өнерін қалау, негізін қалаған әйел кісі. А ғой, екінші ат, иә? Иә, дұрыс, дұрыс, иә. Шара. Шара Жиенқұлова. Шара Жиенқұлова, иә, дұрыс, иә. Жақсы, иә. Білдің, иә? Подсказка мен білді. Бір ұпай қосып берейін. Болды, рахмет. Алмас өзің біліп тұрсың ба? Иә, біліп тұрмын ғой. Онда бір қосып берейін. Что-то Шакен Аймановтан кейін. Шакен Аймановтан кейін. Зато мен Шара Жиенқұлованы білемін. Орын ауыстыра салу керек еді, иә? Жақсы, ештеңе етпейді. Алмас екі ұпай қосып бердің ғой алдында. Иә. Бір ұпай, иә, Дархан өзіңе. Келесі Алмас өзіңе. Так, так. Үште үш па? Үшінші кезең бойынша. Күшті. Поддержка беріп отқан сияқты маған, иә, Дархан? Құрған маған. Негізі Шакен Аймановқа біраз ойланды да, минус 2 балл беріп жіберу керек еді негізі. Тұр ғой енді Шакен Аймановты білмесе. Иә, соны айтамын. Біліп тұр ғой, просто есіне түсіп тұр ғой. Просто кішкене андай ғой, интрига ғой. Деп ойлайық, деп ойлай берейік. Жанындасында болып қалады ғой, білдің ғой. Мынау ниет, ниет деген сияқты. Сондай состояние алып тұр ғой. Кеттік, Алмас өзіңе. Ал. Мына кісі. Ал енді ойлайық. Дархан қойып отыр енді. Бұл енді қартайған шағында түскен сурет. Құрметті көрермен көрсетіп қояйық. Енді сен былай көрсеткенде экранға шығады шығар сурет. Ана жерге шығады. Ортамызға. Жалпы деймін да, шығып тұрсың. Бұл примерно бұл кісі Сыроның кезінде ғылым саласындағы, иә? Жоқ. Ғылым саласы емес па? Түріне қарап сұсты кісі болған сондай. Командир болған сияқты бір подсказка. Иә. Командир болған ма? Генерал ма? Командир болған енді. Бұл кісі сұсты болып тұр. Тағы бір подсказ берейін. Екінші дүниежүзілік соғыс. Сыдан басталады ма? Екінші дүниежүзілік соғыс. Бұл енді әдейі мен қиын болсын деп қартайған шағындағы суретін алып келдім, бірақ жастау кезіндегі суреттер бар, кең танымал. А, иә, болды, түсініп тұрмын кім екенін. Тағы бір подсказ берейін енді. Туған күн иесіне ту. Екінші дүниежүзілік соғысы және ту. Түсіндім.
Болды, біліп тұрсын. Давай, өз айтсын. Рейхстагқа туыткен. Кем? Үй! Қыдан. Қайрат. Фамилиясы Қы, я. Бұндай геройлар, бұндай жігіттерді барлығын көрсін. Рейхстагқа туыткен. Рейхстагқа туыткен. Не ғой сен? Өзің шеш. Бұл жерде өзің енді. Жақсы. Бірақ біліп тұрсың, рейхстагқа туыткен екенін. Рахатсаң осы бір ұпай қосып. Қосымша ақпарат жоқ қой. Айтатын қай жерде тумасы? Қосымша ақпарат. Осы неден ғой? Қосшының тумасы? Қосшының ба? Қосшы жақта. Иә, осы жақта. Асанан, Қосшы жақта. Қосшы жақтың тумасы. Қосшыда әйтеуір жерленген дәрежеде, да? Сол кісі. Ол жағын білмейді екенмін. Халық қаһарманын алған екен 99 жылы. Осы кісі еще Темеш руынан, иә? Көрші? Темеш? Мен нағашым болып келеді онда, мен мамам Темеш. Соғыстың нүктесін қойған батырды. Рахымжан Қошқарбаев. Булатовпен бірге шыққан еді. Иә, Булатовпен. Енді мынандай ақпарат айтып отырмын ғой саған, Булатовпен. Иди, Дарханға бір ұпай. Мен атынан. Так. Қазір мен көре салайын сол қай жері туған нақты, иә? Өткені мен Ақмола облысы Тайтөбе. Тайтөбе, Қосшы. Тайтөбе ғой, иә. Арғын екен, Темеш. Арғын, Темеш. Бұл да ақпаратқа жатады ғой. Иә, бұл да ақпарат шығады. Қазан Фрунзеде және өскен мүшесін бірге. Бішкекте оқыған екен, Фрунзеге келді. Жақсы, бір-бір ұпайдан қосып береміз. Керемет. Жазып отырсың. Енді жігіттер соңғы сұрақ. Бәс. Қалай Дархан, қалай мен қалай келе жатырмын сен артыңнан? Қалай ғана деп па? Қалай ғана. Ан жағы аккуратно қосып отырсың. Соңғы сұрақ енді. Есеп, жалпы есеп қандай бізде? Шешуші емес па? Примерно, жоқ, нақтысын айтпай ақ қой, просто теңгеле тұрмыз ба, немесе разница большая ма, небольшая, соны айтып жүрсің. Я, нақты айтпай ақ қой деп тұрмын ғой. Тартысты болсын да деп. Болды сосын, соңында айтады ғой өзі. Тең ба почти? А, онда бұл шешуші сурет болады. Иә. Шешуші сурет болады. Алдайын болайық. Тапқан адамға мен нокаут болсын 5 ұпай қосып тұрмын. Кезек менде ғой. Жоқ, ортақ бұл ең соңғы 5 сурет. А, ортақ. Кім бірінші жауап береді? Иә. Нокаут болсын 5 ұпай қосып тұрмын. Сонымен жеңімпаз нақты анықталады. Жақсы. Асетке шағылысып отыр былайынан. Жақынырақ көрсетсеңіз. Жақсы. Соңғысы, иә, бұл? Бұл соңғы сурет, аға, 5-ші. 3-ші кезеңнің ең соңғы. Дархан не дедің жаңа, жыламаған бала емшек жоқ дейсің ба? Менде бір хат жылап жүрейін қазір. Мен тоғыз. Бұл жерде табу керек қой, иә, сурет. Жақсы, ал кеттік ортаға сурет шықсын деп. Пық еткізіп шықты дейік. Енді сен бізге көрсет. Ташенов. Ташенов. Алмас, біліп тұрсың ғой негізі? Біліп тұрмын. Жәнібек Ташенов? Жоқ, оны білмей тұрген дейсің. Білмей тұрмын. Жақсы, Дархан. 5 ұпай, иә. Все. Ташенов. Жұмабек Ташенов. Жұмабек Ташенов. Жұмабек Ташенов. Бар, иә. Жұмабек Ташенов бұл кісі де біраз нәрсе жазған. Жаңа орыстандыру саясатына қарсы шыққан үлкен тұлғалардың бірі. Сен қазір Ташеновтың бойына нетсең, бір үйдің несіне мұрал бар. Республикадан шыққан кезде Ташенов. Ташеновтан сен жүрмейсіңіз ба? Соң біраз болды уже, левый беректен шалмай. Сол жақ жағалаудың, иә, сыртта тұрасыңдар ғой. Жақсы. Ташенов деген жалпы мына біздің солтүстік өңір енді міне бөлінейін деп отыр десе, кіріп жіберейін деп тұрған кезде солтүстікті алып қалған. Алып қалған, иә. Осы 4 өңірді алып қалған. Сол кездегі жаңа КСРО-ның басшысына тікелей кіріп, арыстан мінезін көрсетіп, бұл біздің жер, біздің жерде. Бірақ өкінішке қарай осы оқиғадан кейін жерлер қалды, бірақ ол кісіні Шымкентке ма, облыс әкімі орынбасары Шымкентте понижениеге жаңағы кетсе де, біздің жаңағындай ана кішкене орыс саясатына берілген басшылардың жаңағындай бар ғой, опасыз басшылардың кесірінен жаңағы Сарыағаш ауданында Өзбекстанның аумағына кіріп кетуге әбден мүмкін еді. Ташенов алып қалған. Вот, міне, осындай деректер бар. Өте мықты кісі. Өкінішке қарай білмеймін қандай себептермен бұл кісі, бірақ Қонаевтың деңгейінде ұлықталатын кісі болған, бірақ білмеймін бір идеологияның ба, бір кейбір саясат па білмеймін. Көбі жаңағы, иә. Көбі КСРО-ның жаңағы опасыз саясатына көбі
зардап шекті ғой. Как минимум солтүстіктің әрбір қаласында бір бюсті тұратын сондай ұлы тұлғаның бірі деп ойлаймыз. Жомарт Тәшенов. Астана қаласының оң жақ жағалауының енді сол жақ жағалауы жақын жерінде көшесі бар. Байланыстыратын. Оң жақ кезінде орталық болды ғой. Оң жақ пен сол жақ жағалауды байланыстыратын қазір республиканың мостының астымен өтіп Ақбұлақ мостына жаңа көпіріне көтерілер кезде Мурал тұрат сен қазір сол жерден өт. Шамасы реті келсе. Күніге өтіп тұрмын негізі ше. Бір рет сылтып жасап. Жұмабек Тәшеновтің осындай арыстан мінезді алып тұлғалы, тау тұлғалы ағамыз. Келсем. Мінекей, Дарханға Бесікбай және бізде есеп қандай? Серьезно? Значит, теңгелетір екеміз ғой осыған дейді. Серьезно, бірдей деген ба? Жақсы. Ташенов. Құрметті Ташенов. Шешіп тұсады. Мен точно бар, сол жерге бір сылтып салып жүріп болды. Ташенов шешіп тұсады. Ойынды да барлығын. Мінекей, құрметті көрермен, осындай тартысты ойын болды. Жігіттер өздеріңе ұнады деп ойлаймын. Біздің енді мақсат орындалды. Бізде мақсат адамдарды қинап, анау емес, кішкене болсын бізді көріп отқан көрермен, немесе келген қонақтар, халық алдында жүрген қонақтар осы сендер арқылы жаңағы біздің қалың көрерменге жеткізу да тарихтың есте жүрсін деген сияқты. Кейбіреулердің айтуы бойынша тарихты не істейміз айтып қайталап қазбала берген деген ол дұрыс емес. Керісінше біздің осы құндылықтарымыз арқылы біздің елімізге, жерімізге деген осындай бір патриоттық сезім айтылады. Жаңа ғана мысал Жұмабек Тәшеновтың мысалындағы бір ғана мысал қандай бүгіне рух беретіндей жағдайдағы сонда көп үлкен іс деген кісі болған. Көп рахмет, бір екі комментарийларың болса ойынға байланысты тарихты насихаттау болсын. Ең алдымен осындай тамаша бір ой өрісті кеңейтетін бір жаңағы ойымыздағы ана астында қалып қойған бір ақпараттарды тарихи оқиғаларды кішкене бір жаңартып еске алдық та осындай бағдарламалар көп болсын дейміз шыны керек. Шақырғанына рахмет, қарсыласыма Алмасқа да рахмет, тағы да бір. Көп рахмет, Дархан молодец, жарайсың. Негізі қазір 21-ші ғасыр андай өтіп кетті ғой. Бір нәрсе есіңе керек болса, ойлаймыз ғой, телефонды аламыз да, телефонына Google-а жаза саламыз. Негізі Дархан риза болдым, тарих жағынан мықты білімі жақсы екен. Сенің айтқанын мақтағаныңды ақтап шықтым ғой, короче. Ақтады, басында айтқан, Өзім қорқып қалғам негізі, мен қатты мақтап жүрген жоқпын ғой. Или Алмасқа сенің қатты сенің ғой. Жақсының жақсылығын айтып алмассың дейді. Алмаста мысалға жаңағы Шәкен Аймановты сәл өзін апгрейд жасап алды да. Кім екенін мысалға. Шәкен Айманов атындағы. Енді Атырауға да енді бұл әртіс болғаннан кейін қаншама аэропорт көреді. Ай сайын ұшады, рейстері бар. Ертең аэропорт жаңа Атыраудың аэропортына түскенде де жаңағы Хиуаз Доспанованы да есіне түсіреді да, кімнің екенін. Осы ғой. То есть сен уже түскенде түсінесің да, қай жерде жүргеніңді. Толығымен келсем, бірақ та мен сол именно Атырауда болған жоқпын да әлі. Бірде бір сапармен болған жоқпын. Мен Ақтөбеде болдым, Ақтөбенің аэропорты Әлия Молдағұлова. Содан кейін енді ол жаққа да Алла жазса, бұйыртып жатса, барып жатсақ біліп жүреміз ғой. Жоқ, шынымен де менің өзіме бір қызық ойым болды. Енді жылдың соңында тағы бір рет шақырғым келіп тұр. Сендер бір дайындықпен жақсылап тағы. Дайындалып келеміз енді. О, страшно. Бұл кезде тартысты. Сен Алмас келесіз де, Алмастың қасына қос біреу тағы да. Екеуі жабылсын. Команда болсын дейсің ғой. Жоқ, дайындалып келсем жамансыз ғой. Құрметті көрермен, есепті еске сала кетейін. 11-де 15. Солай ғой, ясыңыз. Жалпы достық жеңді деп ойлаймын. 16 дейді. 16 ма? 16-та 11, ә? Жоқ, Алмастың досы сияқты. Сен шабыт өтірген кісі ғой, шабыт өтірген. Бір уақыттан шыққан ғой, короче, да? Жақсы. Рахмет, жігіттер. Маған өзіме. Көп рахмет. Саған да рахмет. Көп рахмет.